Бірінші тілек тілеңіз, бір Аллаға жазбасқа. Екінші тілек тілеңіз, әзәзіл пасық залымның тіліне еріп азбасқа. Үшінші тілек тілеңіз, үш көлсіз көйлек кимеске. Төртінші тілек тілеңіз, төрде төсек тартып жатпасқа. Бесінші тілек тілеңіз, бес уақытта бес намаз, біреуі қаза қалмасқа. Алтыншы тілек тілеңіз, алты қанат ақорда, ардақтаған аяулың күнінде барып біреуге тегіннен тегін олжа болмасқа. Жетінші тілек тілеңіз, желкілдеген ту келіп, жер қайысқан қол келіп, сонан сасып тұрмасқа. Сегізінші тілек тілеңіз, сегіз қиыр шар тарап, жер тұлданып тұрмасқа. Тоғызыншы тілек тілеңіз, төріңіз тақтан таймасқа, 90-дағы қарт бабаң топқа жаяу бармасқа. Оныншы тілек тілеңіз, 10 ай сені көтерген, омыртқасы үзілген, аязды күнде айналған, бұлтты күнде толғанған, тар құрсағын кеңіткен, тас емшегін жібіткен, анаң бір аңырап қалмасқа. 11-ші тілек тілеңіз, 10 бармағы қыналы, омырауы жұпарлы, иісі жұпар аңқыған, даусы қудай саңқыған, назыменен күйдірген, құлқыменен сүйдірген, ардақтап жүрген бикешің жылайда жесір қалмасқа. Бұқар жырау.